Таразда жеке меншік балабақша тәрбиешісі көмекшісінің сәбиге қол жұмсауы үлкен дау туғызды. Кішкентай Аяжанның анасы мектепке дейінгі мекеме қызметкері қызымды ұрды деп айыптаса, кінәлі деген әйел оған тиіскен жоқпын деп бет бақтырар емес. Тамақтанып отырған бүлдіршіндердің бірін бала бағушының бірнеше рет шапалақпен салып жіберіп, әрі оны ары-бері жұлқылағаны анық байқалады. Бұл көріністі ата-ананың бірі түсіріп алып, әлеуметтік желіге таратып жіберген. Онда пікір жазғандар әрине бөбекжай қызметкерін жерден алып жерге салды. Ал мектепке дейінгі мекеме меңгерушісі бізге телефон арқылы хабарлағандай, екі жасқа енді толатын Аяжанның денесіне қатты зақым келмеген. Ол анасынан кешірім сұрап, тәрбиешіні бірден қызметінен босатқанын айтты. Алайда қыздың шешесі бұған қанағаттанбайтын тәрізді. Ол перзентіне қол көтерген балабақша қызметкерін заң алдында жауапқа тартқызатындығын мәлімдеді. Басынан 3-4 рет видеода көрсетілді. Анық қатты ұрды қызымды. Одан кейін қызымның беті көгеріп тұр. Ол шымшыған ба, тістеген ба білмеймін. Одан кейін қызым күнделікті жылайды, мазасызданады, азанда жылайды, кешке келіп. Ондай ол бұрын тыныш жүретін бала,